Шымкентте Тәукейхан даңғылы мен Адырбеев көшесінің қиылысында қоғамдық көлік Тәукейхан даңғылы мен келе жатып қарама-қарсы беттегі Мерспен соқтығысқан. Налево хотел повернуть, тормоз начал нажимать и занесло машину. Занесло машину? Да. Тормоз. Апат салдарынан автобуздың алдыңғы жағына зақым келді. Сондай ақ зардап шеккен жеңіл көліктің жүргізушісіне медициналық көмек көрсетілді. Шымкент автокөліктен ұрлаусымен шұғылданған жас жігіт қолға түсті. 2018 жылдың 10 наурызы күні Шымкент қалалық Қаратау аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданып, онда белгісіз тұлғаның үйінің алдында тұрған автокөлігінен терезесін сындыру арқылы ішіндегі бейнебақылау камерасын ұрлап кеткендігі мәлімдеген. Жәбірленушіге 50,000 теңге шығын келген. Аталған жайт бойынша Қаратау аудандық қызметкерлері ұрлық бабымен іс тіркеді. Бұл дерек бойынша жедел іздестіру жұмыстарын алып барған полицейлер жергілікті жас тұрғынды анықтап ұстады. Тергеушілермен жүргізілген тергеп-тексеру жұмыстары барысында күдіктінің ұрлықтың 9 дерегіне қатыстылығы анықталды. Ол көп қабатты үйлердің ауласындағы автокөліктердің қараусыз қалғанын және жан-жақта ешкімнің жоқтығын пайдаланып, терезесін сындыру арқылы ішіндегі бағалы заттарын ұрлап кетіп жүрген. Ал тағы бір жол апаты Бәйдібек би даңғылы мен Жаңалық көшесінің қиылысында тіркелді. Мұнда Toyota және Audi көлігі соқтығысқан. Екі көлікте Бозарық шағын ауданына қарай бір бағытта жол тартқан. Сол жақтан келе жатқан Audi көлігі сол жақтан келе жатқан Toyota-ға жол бермей соқтығысады. Апат салдарынан Toyota көлігіне зақым келген. Абырой болғанда бұл жол апатына зардап шеккендер жоқ, бірақ көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келді. Қазір жол сақшылары жол апатына кінәліні анықтауда.